Орал қаласында көлік жолдарының жөнделуі кестеге сай жоспарлы түрде жүзеге асуда, тіпті мерзімінен бұрын аяқталуы да мүмкін. Өйткені жұмыс қарқыны жақсы. Қала басшылығы жөндеуден өткізіліп жатқан жолдарды аралап, мердігерлерге сапаға көңіл бөлуді тапсырды. Орал қаласында жалпы саны 608 көлік жолы болса, соның 48% асфальтталған. 67 көшені жөндеу биылға жоспарланса, соның 41-інде жұмыстар аяқталып, көлік қозғалысы ретке келтірілді. Орал қаласында тұңғыш рет жаңа технология тәсілі пайдаланылуда. Мамандардың сөзіне сүйенсек, бұл ұсақталған қиыршық тасты асфальт бетон төсеудің игілігі зор, сапасы да жоғары өрнет. Сақталған қиыршық тасты асфальт бетон басқа материалдардан құрамы жағынан ерекшеленеді. 70% қиыршық тас. Жол сапалы болу үшін оған тұрақтандырғыш қоспа минералды ұнтақ араластырамыз. Сондықтан бағасы да қымбат. Жол ұзақ мерзімге шыдайды. Қоспалар міндетті түрде зертханада сараптамадан өткізіледі. Жөнделуге тиісті жоспарға енген қала көшелеріндегі жұмыстар қарқынды. Мердігерлер өздеріне берілген жұмыстарға жауапкершілікпен қарап, уақытпен санаспай еңбек етуде. Жұмыс күші мен техника жеткілікті. Профиль дороги неровный. Бұрынғы салынған жолдың асты тегіс емес, сондықтан оны тегістеуге көп уақыт кетеді. Ал басқалай бәрі ойдағыдай. Жол жөндеу жұмыстарын уақытынан бұрын аяқтап отырмыз. Көлік жолдары ғана емес, жаяу жүргіншілер жолында күрделі жөндеу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Жол жөндеу жұмыстарының тиісті дәрежеде атқарылуына ауа райы да қарасып тұрған сыңайлы. Биылға жоспарланған жөндеу жұмыстары алдағы бір екі аптада толық аяқталмақ. 18 көшенің жолын біз қазіргі таңда қазан айының ішінде бітіреміз бе деп жоспарлап отырмыз. 6 көше келесі жылға айналмалы болып есептеледі. Енді айтып кету керек, жаңа 67 көшенің ішіндегі 4-теуі төрт көше бізде жаңағы Жылаев кентінде, 5 көше Зашаған кентінде, Деркулде бізде 4 көше салынып жатыр, және Круглозерный ауылында кентінде 3 көшенің құрылысы. Жолдар жөнделуде, әрине бұл құптарлық іс. Жолаушыларды мазалаған тағы бір мәселе – газель көліктерін талапқа сай автобустармен алмастыру. Бұл тұрғыда нақты іс-шаралар қолға алынған. Жаңағы жол көлігінің жүрісін, ережелерді сақтау сияқты мәселелерге біз көңіл бөлуіміз керек. Әрине, қазіргі таңда қоғамдық көлікте көптеген мәселелеріміз бар. Қазіргі біз үлкен концепция, өзіміздің концепциямызды, жоспарымызды қазіргі таңда жүргізіп жатырық. Сол жоспарға сәйкес біз бір жылдың ішінде жаңағы 121 газель көлігін үлкен автобустарға, яғни автобус көлігіне ауыстыру жоспарымыз бар. Бұл жөнінде жаңағы Қазақстанның даму банкісімен келісім сөздер жүргізіп жатырық. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, биылға қолға алынған жол жөндеу жұмыстары белгіленген мерзімнен бұрын біткелі тұрғаны қуантады. Ал жолдың сапасын уақыт еншісіне қалдырдық.